Ағымдағы жылдың 29 мамырынан бастап адвокаттық және нотариаттық қызметпен айналысатын адамдарды аттестациядан өткізу ережесі бекітілген еді. Пилоттық жобаны іске асыру кезінде Астана, Шымкент қалалары мен Түркістан облысында жоғары сот орындаушысы, нотариустар, адвокаттар мен патенттік сенім білдірген өкілдер автоматтандырылған режимде аттестациядан өтті. Аттестаттаудын нәтижесінде маусым айында облыс аумағында нотариуске үміткер адамдардың бірінші кезеңі бойынша 5 үміткер, жеке сот орындаушылардан 1 үміткер өткізілді. Сонымен қатар республика аумағында сенімхаттарды онлайн куәландыру жұмысы іске қосылды. Осы бағытта сенімхаттарды онлайн куәландыру бойынша облыс аумағында 37 нотариус пилоттық жобаға қатысып жатыр. Бұдан бөлек нормативтік құқықтық актілерді тіркеу мен азаматтық хал актілерін тіркеу бойынша жаңашылдықтар енгізілді. Биылға мемлекет қызмет көрсету азайғанымен оның мемлекет қызмет көрсету бізде адвокаттар мен нотариаттық үміткерлер, нотариустар мен адвокаттарды аттестациядан тесттен өткіземіз. Содан кейін оларды тесттен оң қорытындысын алғаннан кейін олар біздің сөйлесу, әңгімелесуден өтеді комиссияның құрылымымен. Сол біздегі аттестация биылда жаңа форматта цифровизация көшкеннен кейін пилоттық режимде біз қазір жұмыс істеп жатырмыз. Сол пилоттық режимде Астана қаласы, Шымкент қаласы, Түркістан облысы жұмыс істеп жатыр. Сондықтан бізде мемлекеттік қызмет көрсетудің саны былтырға қарағанда азайған. Әділет департаменті 2023 жылдың бірінші жарты жылдығында мемлекеттік көрсетілетін қызметтің 11 түрі бойынша 809 мемлекеттік қызмет көрсеткен. Одан бөлек облыс көлемінде жеке және заңды тұлғалардан жалпы 2002, оның ішінде жеке тұлғадан 1887, заңды тұлғадан 115 өтінішпен арыз шағым түсіп қаралған. Ал жеке және заңды тұлғалардың өкілдеріне 112 жеке қабылдаулар жүргізіп, заңнамаға сәйкес тиісті түсіндірмелер берілген. 22 жылдың 6 айында 1400 56 болатын. Заң тұлғадан 115, арыздан 84, сұрау сауал 31 болған. Өтініш арызда шағымдар қайта кеп қарауға түспеген болған. Бұл мынау кеңсе саласы бойынша бізде ең көп дегенде мынау атқарушылық өндірістік қамтамасыз ету деген бізде бөлім бар. Ол мына жеке сот орындаушылар мен мемлекеттік сот орындаушылардың жұмысына байланысты. Сол бойынша арыз шағымдардың көп түсуі, келуі, сауалы бәрі соларға кеп түседі. Ал азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы коммерциялық емес акционерлік қоғамының Түркістан облысы бойынша филиалымен жылжымайтын мүлікке құқықтарды тіркеу бойынша жалпы 74219 мемлекеттік қызмет көрсетілген. Облыс бойынша 37160 азаматтық хал актілері тіркеліп, соның ішінде тууды тіркеу бойынша 27340, қайтыс болуды тіркеу бойынша 4723, некеге тұруды тіркеу 4778, некенің бұзылуын тіркеу 319, ал тегін атын әкесінің атын өзгерту жағдайы тіркелмеген. Нұрлан Пайызов, Талғат Елубеков, Алмаз Данабекұлы, жаңалықтар.